еркек деген адам өзінің міндетін атқаратын адам, өзінің міндетінен қашпайтын адам ол еркек. Шалбар кигеннің бәрі еркек емес, олар апамыз айтты ез. Өзінің отанының алдында, өзінің елінің жерінің алдында, мына өзінің жанұясының алдында өзінің міндетін атқаратын адам ол еркек. Бізде мұсылмандарда еркек әйел адамның бүкіл жағдайын жасау керек. Барлық жағдайын. Содан кейін одан дүниеге келген бүкіл бала шағаның да жағдайын жасау керек. 24 сағат жұмыс істеп. Ал енді ондай істемейтін болса, ол Алла Тағаланың алдында күнәһар болып қалады. Ал аналарымыз, осы кісілердің арқасында біз отырмыз осы жерде. Осы кісілердің арқасында өзіміздің ұрпағымыз жалғастырамыз. Ал енді бұл кісілерге біз өкімет болып, халық болып, мынау ел болып, жұрт болып жағдай жасамасақ, бұл кісілер ертең дүниеге сәби әкелмейді. Қазір де сондай болып отыр. Барлық жағдайда жасау керек. Жағдай жасамасақ, бұл кісілер тумай қояды. Ал бұлар тумас еркектер, бізде туу деген нәрсе жоқ бізде. Ал содан Қазақстанның болашағы жаңағы ылдиға кетеді деген сол. Сондықтан да көп әйел адамдарды жаңағы кінәлай берудің оқасы жоқ. Тек осы кісілерге жағдай жасап, апамыз айтты ғой, еркек мықты болса, әйел адам ешқайда қашпайды. Сондықтан да еркектердің жаңағы осындай жолға түсу үшін имандылықты жақсы біліп түсіну керек, үлгі өнеге алу керек. Біз енді екі қоғамды бастан өткердік. Кеңес деген қоғамды өткердік. Ол кезде ұл туысын, қыз туысын әйтеуір өмірге бала келсе, ол есепте болатын, оның жағдайы жасалатын. Ал енді бір Алла Тағаланың сынағы шығар. Қазір өлсе қайғырмайтын, туса қуанбайтын жағдайға тап болдық. Ал енді бүгін мінекей қанша қауым ортаға салып отырмыз осы жағдайды. Мен соны жоғарғы жаққа құлағына ілгім келеді. Осы кісілердей мінекей абзал аналар отыр, абзал әкелер отыр, қанша перзентті дүниеге алып келген. Соның жағдайына жоспарлы түрде қараған дұрыс. Ол отбасылық мәселеге үлкен бір көңіл бөліп, үлкен бір бағдарлама керек дейсіз ғой енді. Көңіл ол бағдарлама бар да шығар. Соны жүзеге асыру, ұрпақ қалай болады? Ол ұрпақ дүзу болса ғана мемлекет дүзу болады. Соны қолға алу керек. Дулат аға. Тақырып шындығы сол. Біз аш шындыққа бара алмай жатырмыз. Тақырыпқа жауап беру керек қой. Шындығы сол. Әкесі өлген тесіртеді, жағдай былай деп. Мына күні бойы айтып отқан нәрселеріңіздің бәрі қазақы тәрбиеден шыққан отбасының азаматтары туралы айтып отырсыздар. Ал біздің Қазақстанда қазақ тәрбие көрмеген қанша отбасы бар? Мұны байқап отырмын, бұл кісілердің бәрі де әке көрген, шеше көрген, сүтті ұйыған ортада. Бәрі ұйыған, ұлттың ұйыған ортасындағы адамдардың әңгімесі бұл. Мұны көшеге шығып қарасаңыздар, көз алдында тұрып темекі шегіп талтайып тұрған қызды көресің. Қасынан өтіп бартқанда бір екі рет айтып едім, мә бұлар не деп өзім бетіне шапата қалды. Старик какой-то выдел, пошел отсюда деп. Ал олар қандай тәрбиеден шықты, қандай отбасынан шықты? Мәселе осында, бұл үлкен әлеуметтік мәселе. Сонан кейін бұның ар жағында үлкен саяси мән бар. Міне 8 қыз туды, 10 қыз туды, 14 құрсақ көтерген қазақта әйелдер көп. Ал біздің сол тәрбие көрмеген, орыс тілінде тәрбиеленген адамдардан ғана бұзақылық шығып жатыр. Біреулер өмірінде бірінші рет екіқабат болып Швейцарияға барып туып келіп жатыр, бүкіл кәдімгі Бибі Фатима табатындай. Одан басқа қазақтың әйелі құрсақ көтермегендей. Ол кімге тұлға болмаған ау? Ол қай тілде тәрбиеленіп келе жатыр? Осындай адамдар толып кетті. Үйдегі тәрбиені дала бұзады. Қыз қылығы түзде, ұл қылығы үйде. Бәріміз жақсымыз. Ал солардың бәрінде жүріп жүрген мына жетім қанадағы балалардың бәрі ауылда шыққан қыздардың балалары. Қалада қыздар қу, олар екіқабат болмайтынын біледі, жолын біледі. Ал іштеңке білмейтін ауылдан келген қыздар. Оқуға түсе алмай қалады, жұмысқа орналаса алмай қалады да, сөйтіп жігітінен алданып қалады. Содан кейін ана жетімхананы көбейтеміз. Ал осының бәрі неден? Мен ойлаймын, тәрбиені мың жерден бергенмен дала бұзады дедік қой. Біз соны ұялатын болдық қой тәрбиені айтқанда. Көп жағдайлармен қарным ашатын
куә болдым. Неге десеңіз, мысалға біздің осы ауылдық жерден жаңа қыздарымыз осы жерге келіп қалып қояды деп жатырмыз ғой. Сөйтіп аяқтары жүкті болып, жаңағы аяқтары ауыр болып, енді кейбір жағдайларда баланы түсіруге кешке алып қалады да, мысалға баланы босануға тура келеді, сөйтіп тастап кетеді. Ондай балалардың саны қазір аз емес, ол да бір үлкен мәселе. Тағы айта кететін нәрсе, мен сонда көп қыздармен мысалға балаңызды алып кетіңіз, тастауға болмайды деп біз енді уағызы жаңағыз айтамыз дәрігерлер, баланы тастап кетуге болмайды, ол сіздің ұрпағыңыз деген сияқты. Сонда деген жаңағы жас қыздар мынандай мәселе айтты. Өзім дейді, әке шешем маған мынандай шарт қойып отыр дейді. Сен қарабет болдың, балаңды үйге әкелме, ертең мен елге қалай қараймын деп. А сонда біз қазақтағы ауылдағы ата-аналар, мысалға айтып жатырмыз ғой, иманды иманды деп. А сонда біздің ауылдық жердегі ата-аналарымыздың иманы қандай? Орыс тәрбие көрген ата-аналарымызда иман жоқ деп отырмыз. Мысалға мен бір емес, бірнеше жағдайды сондай нәрселермен мысалға кездесім. Сондықтан да менің шақыратым, ертеңгі күні қандай да бір жағдаймен, мысалға қыз жүкті болып, енді аяғы ауыр болып бала дүниеге келген екен, ол баланы тастамай, қандай ұятты жағдай болмасын, алып келіп баланы өсіріп жетілдіру керек деп. Ол шалыс баспайтын тұяқ жоқ. Қыз бала сондай жағдайға келген екен, қиыншылыққа тап болған екен, оған ең бірінші көмекке келетін оның ата-анасы болу керек. Мен мынандай жағдайдың куәсі болдым. 29-ға келген қыз бала өзінің баласын 7 айлығында алдыруға келді. Ал соны уағыздап жаңағы босанғанға дейін алып бардым. Енді босанғаннан кейін ол баласынан бас тартты. 17 жасар қыз бала, орыстың қыз баласы, ол да баласымен түсті жаңағы перзентханаға. Әкесі мен шешесі қолында гүлі бар, қызының тапқан жаңағы ұлы 4 адам болып үйіне қуанышпен оралды. Ана қыз көзінің жасын төгіп жатты. 29-дағы қыз енді баласын алдырып перзентханаға тастағаннан кейін оның ары жағында қандай бақыт болу керек? Соны өліп талып мен үйім алып келдім. Мен 8 қыз тәрбиелеп отыр. Осының бәрі де тәрбие көрген шаңырақтың жалғасы. Соны кейін бар, ұлдары да қыздары да сол тәрбиеден мен өзінің күйеу баласын, енді әрі күйеу баланың аты күйеу бала да керек, менде күйеу балаларым бар, ол адалынан болса, ол әрі туған балаңдай. Ал бірақ қазақта айтады, ұлдан береме Құдай, қыздан береме. Атақты мамай батырдың екі арманын білесіздер, біреуі 9 ұлы болды, бір қызы болды. Кейінен өкінді ана қызда ұлдарының бәрі бір қатын алып, кетіп әкесінің өлі ауыр батқанда келмегенде жалғыз қызы ғана көшіп келіп, күйеу баласымен қасында отырып, жаудан қорғаған. Сол кезде мамай батыр айтқан, менің арманым ана 9 қыз болмады, мына жалғыз қызым ұл болмады. Міне осындай армандар бар. Құдай ұлдан бере ме, қыздан бере ме, екеуі де перзент, әйелім қыз туды деп семьясын тастап кеткен жігіттер меніңше тозаққа бару керек деп ойлаймын. Құрметті көрермендер, осымен қыз балалары көп отбасыларға арналған бағдарламамыз аяқталды. Келесі бағдарламада жүздескенше, хош сау болыңыздар.